астында аспандағы ай табақтың сал серінің тағдырын қайталаппын. Найманның қыздарымен айтысам деп 40-қа толғанымды байқамаппын. Бәрі де шыққан сайын жол сұрайды, біріне бермеймін деп айтамаппын. Керіліп Айнұр сұлу сөйле енді, күйме мінген қызындай байманаптың ғасырдың басталғанда қос өрнегі алаш зиялылары өсем деді. Қазақ автономиясын жариялаған дәл бүгін Алашорда көсемдері. Ол кезде біз қауқарсыз болатынбыз, киіктің ылағындай нөсердегі. Дүние ақ қызыл боп бүлінген соң, ұйытқымыз төгілді кесеңдегі. Түбі бір тәуелсіздік аламыз деп қайтпаған Әлиханның меселдері. Алаш көсемдеріне қойылса екен, Астана бір ескерткіш көшеңдегі. Шыққанбыз екеумізде ұлық белден, шыққанбыз қазақ деген ғұрып телден. Алдыңда бағыт берген ағаң едім, қарындасқа сәлемін тұрып берген. Аяулы Айнұр сұлу самға енді, аққу құсы ұшқандай тұнық көлден. Аналар көз тастасам даламызға, айналған жақсылардың бәрі аңызға. Кешегі Томирис пен Зариналар билігін жүргізбеп бет даламызда. Қазақтың мейірімі байқалады, қарасаң домалақтай анамызға. Қарқабаттай ананың ғазиз жүзі сақталған ізгілікпен санамызда. Қазақ деген ұлтымның ақылы бар, Төлейтеке Қазыбек бабамызда. Тар құрсаулы заманнан шыға алмай, күңіреніп өтпеп беді сарағызда. Кешегі ләззатпенен сәбиралар азаттық деп мерт болған қарамызда. Тәуелсіздік дегенің осы емес пе, Айнұрларды сайратқан даламызда. Деп келдім тағы да, аузымнан шықсын астағын. Күн анам күліп көгімден, шуақ нұрымды шашмаған. Көк аспанымды жамылып, қара жер сені жастанам. Астана жұрты ағмызын, тамырын терең тастаған. Тәуелсіздіктің осындай думанды тойын бастаған. Төрдегі қаппен аман ба, бесікте жатқан рас бабам. Алланың нұры аймалап, алтын тәж киген астанам. Абылай бабам тутығып, қолбасы болған астанам. Нұрлы жол салып нұрағам, жолбасы болған астанам. Тұлпарлардың да ішінде жорғасы болған астанам. Береке
үшін Әсилхан менен Әсияның өлеңге құмар жан үшін Жазира менен кешегі ләззаттардың ар үшін алдыңа шықты айнұр құз онасын жұртқа шабысын жалғыз ақ қорғап көрейін жаулықтылардың намысын Ағаға қатты сөйлесем сағымыз біздің сынбай ма бірлігін елдің жырласа сүйсініп елім тыңдай ма қадірін сөздің білетін аман жол сізде ұлғайда екі күн бойы айқасып бойдақтар менен шығып ем көнбейді тіпті ыңғайға қадірін қыздың білетін аман жол жақсы мұндайға бағасын егер білмесең бірдемде ұшар бақ деген мен сізді сыйлап жүрейін күнде болмайды осындай тамаша қызық сәт деген қарындасым боп өзіңе арнап кетейін тәтті өлең аймаңдай менің ағамсың ниетім сізге ақ терең дулыған түссе басымнан иіліп жерден ап берем